елімізде электр саласы жұмысшыларының жалақысын көтеру қажет өзекті мәселе аманат партиясы жанындағы энергетика комитетінің алғашқы отырысында талқыланды комитет өкілдерінің айтуынша сала мамандарының жалақысы әр аймақтағы орташа еңбегақы көлемінен кем болмау керек мәселен ертіс өңіріндегі электр тарату компаниясы қызметкерлерінің айлығы жүз елу мың теңгені құрайды бұл еңбек нарығында төмен көрсеткіш саналады салдарынан кадр тапшылыға туындап білікті мамандар көрші елдерге қоныс аударып жатыр осындай проблема еліміздің әр аймағында шешімін таппай келеді Жағдайда түзету үшін жалақыны көтеру механизмі мен нормативтік құқықтық актілерге өзгертулер енгізілмек бүгінде құжаттар әділет министрлігінің қарауында я делал свой депутатский запрос премьер министрдің атына энергетиктердің жалақысын көтеру бойынша депутаттық сауал жолданды да. себебі жағдай түзелмесе біз білікті мамандарымыздан айырыламыз бұл бірінші кезекте электр тарату жылумен қамту кәсіпорындарына қатысты мәселен оңтүстік өңірлердегі кейбір компанияларда жалақы сексен мың теңгенің көлемінде бұл өте аз